Адамнан қулық артылған ба? Бүгінгідей ғылым техника дамыған заманда қулық, сұмдық, елді алдап арбаудың сан түрі шыға бастады. Ақпараттық технологиялардың тың өрісін өз мүддесіне пайдаланған алаяқтар телефон, ғаламтор арқылы аңқау жұртты арандатып, ақша тауып жүр. Бірі телеэкран арқылы сөз жұмбақ жасырып, көрермен шақырса, екіншісі ұялы телефонға SMS хабарлама жіберіп, оңай олжамен жарылқап тастаймын деп жарнамалайды. Қоңырау шалып, қорқытып, үркітіп, бопсалап ақша талап етушілер де ішкі істер қызметкерлерін әбден мезеткен тірлік. Қулығы құрық бойламайтын виртуалды алаяқтарды құрықтау қиын шаруа. Сондықтан олардың саны да, салған лаңы да өсіп барады. Телефонға құлақ асып отырып, қомақты қаржыдан қағылғандардың қатары молайып келеді. Тіпті ақшасынан айырылып, қарызға батып, өз өміріне қол салған оқиғалар болған. Қоғамдағы келеңсіз тірлікті тоқтатуға кіріскен ішкі істер органдарына көлік және коммуникация министрлігі өз тарапынан жәрдем көрсетпек. Жақында ғана байланыс қызметін бақылауды міндетін алған мекеме байланыс операторларына қатысты жаңа ереже енгізді. Бұдан былай абонент қаптаған лотерея, SMS дауыс беру, телевикторинаға қатысатын болса, байланыс операторы мұндай қызметтің ақылы екенін әрі нақты құнын қаперге салуы тиіс. Телефон арқылы табыс табушыларға бұл қарекет тегеурінді тойтарыс дейді мамандар. Әуесбайдың баласы алаяқтардың әрекетін әшкерледі. Туылғанда бір бала, қартайғанда бір бала деген рас. Аңғалдығы басым Албырт бала мен қарттықтан қалжыраған қария. Алаяқтың арбауына көп түсетінде осылар. Зинаида әжей бармағын тістеп 3 ай жүр. Таңсәрдегі апақ-сапақта балаңыз есірткімен ұсталды деп әлде біреу телефон шалады. Салдары қылмыстық жауапкершілік. Ісін асырға шаппай тұрғанда 250 мың теңге қажет. Психологиялық шабуыл. Не продавала, хотел кому-то передать. Так он мне говорит, кому-то передать, его заловили. Знаете, я как испугалась. Мне в голову стукнуло, мне сюда стукнуло, я ничего не могу. Зинаида әжейдің ұрынғаны телефонда алаяқтықтың бір түрі ғана. Одан өзге, балаңыз апатқа ұшырады, немесе ұрлап әкеттік деп телефон тұтқасынан жан ұшырған дауыс салатындар жетерлік. Ел полициясына опық жеп шағым түсіргендер жүздеп саналады. Көбіне сим-картты бір рет қана пайдаланатындықтан қылмыскерді құрықтауда қиямет. Телефонды теперішті темір тордың ар жағында отырып та көрсететіндер де жоқ емес. Полиция пайымы. Түрмеде отырған адам өзінің еркіндікте жүрген адамдарды пайдаланып, солар арқылы осы азаматтардың үйіне телефон шалып, балаңыз түрмеде отыр, алып шығу үшін осындай ақша жіберіңіз, осындай есепшотқа ақша аударыңыз, немесе осындай жерге әкеп беріңіз, қазір осындай адам барып алып кетеді деген. Халықты мезі еткен телефонда алаяқтықтың түрі көп. Кең тарағаны ойындар, викториналар, сан алуан шымшытырық байқаулар. Тіпті қымбат байланыспен виртуалды махаббат құратындар да аз емес. Біреуіне телефон шаласыз, екіншісіне SMS жібересіз. Тек есеп айырысар сәт келгенде сан соғып қалғандардың қарасы көп. Я, конечно же, его жду, этот правильный ответ. Көлік және коммуникация министрінің блогына телефонда алаяқтыққа байланысты жүздеген шағым келіп түскен. Алаяқтарға жем болғанын айтып, шағымданушыларда қисап жоқ. Соны ескеріп, құзырлы министрлік байланыс операторларына жаңа ереже енгізді. Бұдан былай, оператор байланыстың ақылы екенін, әрі нақты құнын телефон шалушының қаперіне салып отыруы тиіс. Егер абонент телефон сөйлесін жүргізіп жатса, немесе интернет желісіне қатынау қызметтерін пайдаланып жатса, яғни ол кезде жеке шотындағы ақшасы аяқталу сәтінде болса, онда байланыс операторы бұндай үзіліс түзеді. Егер де байланыс операторы бұндай жағдайда үзіліс түзбесе, онда абонентке қойылған қарызды абонент төлемеуге толық құқығы бар. Байланыс операторлары алаяқтарға тосқауыл болар министрліктің бұл шарасын қолдап құптайды. Алайда, адамнан айла артылған ба, телефондағы алдау саябырсығанмен қулығына құрық бойламайтындар енді ғаламторға көшіпті. Осындай алаяқтықтың шегі, мобильді алаяқтықтың, меніңше сол 2008-2010 жылдарда көп болды. Ал қазір қатары сиреді, бірақ қазір есесіне интернет технологиямен байланысты әрекеттер көбейіп жүр. Жаһандық желі жұмырбастыны жалған жарнамамен жарылқағысы келеді. Мұнда да көз алдау, жан арбаудың неше мың атасы бар. Біреу тегін бірлік таратамыз деп алдарқатады, ал енді бірін өз басымнан өткердім. Электронды поштама әлде бір Того мемлекетінен Коко Сенах есімді кісіден күмәнді хат келді. Ағылшын тілінде.
Қымбатты достым, есімім Кокусенах. Тога еліненмін, заңгермін. Менің клиентім көлік апатында қайтыс болды. Ол кісі сізді мұрагер ретінде көрсеткен екен. Маған сіздің банктегі есеп шотыңызға 4,5 миллион доллар аударуға көмектесіңіз. Құжаттарды рәсімдеу $1000. Ізгі ниетпен Кокусенах. Зерлі көзбен қарамасақ та, жалғандығы көзге ұрып тұрған хаттың жетегінде кетіп қалғандар жетерлік елімізде. Алайда айдаладағы Африкада туыс тамырың бар деп, сазға отырғызғандарды құрықтау қиын түгіл, тіпті кейде мүмкін де емес. Оның қай жақтан жібергенін, оның жаңаға иесі кім екенін бәрін анықтау үшін арнайы тексерістер қажет. Бұл оған біраз уақыт талап етеді. Жаһандық желідегі көпе-көрне алаяқтықтың сұрқия түрі мынау. Фамилиялар дерекқоры аталған сайтта тегінен адасып қалған бейбақ жандарға көмек көрсетіледі мыс. Ата-бабаларыңыз кім болған? Бабаларыңыз ақсүйек пе, немесе қарадан шыққан шаруа ма? Торкөзді толтырсаңыз болғаны, жарнамаға сенсек, құпия құжаттарды, оның ішінде атышулы КГБ-ның мұрағаттарынан сіздің бабаларыңыз туралы барлық мағлұматты жайып салады. Тек қызмет ақылы әрине. Өз тегіңді біл аталған сайттың алаяқтық екенін әшкерелеу қиын емес. Фамилияны жазыңыз деген Торкөзге мәселен Қазақстан ұлттық арнасы деп жазып көріп ек, нәтижесі тіптен күлкілі. Қазақстан ұлттық телеарнасының 658 туысқандық байланысы бар екен, 68 тікелей байланысы бар екен, 16 марапаты мен медалі бар екен. Ал мына ақпарат тіптен күлкілі. Қазақстан ұлттық телеарнасының арғы аталары дворяндар болған екен. Әуесбайдың қанаты, Жаңбырбайдың ержаны, Сағындық Мауғазин, Жасұлан Жақсай, Апта-KZ.